Одан кейінгі мынау айтып тұрған Шыңғыс ханға қатысты мәселені айтып тұр ғой. Мен о жағына келсем, негізі Шыңғыс хан біздің таза қазақтың ата бабасы ғой. Оның барлығын бұрмалап монғол жасап жүрген орыстар бізді отарлаған кезде қасақана алып келіп біздің жеріміздің астын ақтарып байлығымызды тексерген бірінші орында, екіншіден тарихымызды тексерген. Сол кезде бүкіл сол кездегі Шыңғыс ханның заманынан қалған мықты деректер бар, еңбектер. Шыңғыс ханның тұсында соның замандас өзінен 30 жас кіші ғана Рашид ад-Дин дейтін арнайы сол ана мықты ғалым парсыша жазған соның еңбегі бар. Жамиғат тауарих деп аталынатын тарихтар жинағы дейді. Оны арнайы тапсырмамен жазылған Қазан хан дейтін сол хан Шыңғыс ханның ұрпағы тікелей соған бүкіл нені шындықты айтқызып тұрып жазғызып Шыңғыс ханның бүкіл тарихын қалдырған. Шыңғыс хан деген біздің ата бабамыз ол деген. Енді Шыңғыс ханның баласы тұңғыш ұлы жошы. Қазақша айтқанда жолшы ғой. Жолда алып келе жатқан кезде туады ол. Атын жолшы қояды. Жолшы Бөкебаев деген бар ғой мысалға. Оны біз жошы дейміз. Ал енді содан біз тараймыз, Ақ Орданы құрып, жошыдан бері қаратай кетеді. Бізде Қазақтың ең соңғы ханы Кенесарыға дейін Шыңғыстың тұқымдары ғой, оны төре тұқымдары дейді Қазақта. Шыңғыс ханның тұқымдары. Бүкіл Керей Жәнібегің бар, Хақназарың бар, Тәуке ханың бар, Абылай хан, жаңағы бүкіл нелердің бәрі Кенесарыға дейін, одан қала берді Чоқан Уәлиханов, Әли хан, Бөкей ханов. Барлығы Шыңғыс ханның ұрпақтары. Егер Шыңғыс хан моңғол болса, онда осының бәрі моңғол ғой. Онда біз де моңғол болып шығамыз ғой. Сонда қазіргі іштеңкенің байыбына қарамай бірдеңкені бытқытып жүрген бізге қарағанда сол замандағы егер шынымен сол Шыңғыс ханның ұрпақтары моңғол болатын болса, бәрі Шыңғыс хан. Төле Қазыбек айтекелер ақымақ емес қой, Тәукені хан қылып қоятын. Моңғолдан хан сайлайтын сол кездегі біздің ата бабаларымыз ақымақ емес қой. Сондықтан Шыңғыс хан деген таза қазақ. Бізде моғол деп аталғанбыз. Қазақ деген атаудан бұрын 1465 жылы Қазақ хандығы құрылды дейді 15 ғасырда. Сол кезден бастап атауымыз қазақ болып аталған. Оның алдында біздерді моғол деп аталғанбыз. Моңғол емес, Моғолстан, моғол деп. Бүкіл қазақтардың аты моғол болған. Оның алдында татар болған. Оның алдында қыпшақтар деп аталғанбыз біз. Жалпы ол қазір қыпшақ руы емес. Татар деген қазіргі татар ұлты емес. Ол үлкен кәдімгі бір ұлттың аты болған. Оның алдында алаш деп аталғанбыз. Оның алдында түркілер деп аталғанбыз. Міне. Сондықтан осының бәрін бұрмалап алып келеді да, ана кітапты тексеріп, бұлар қарағанда Шыңғыс ханның Мәссаған біз отарлап, мына қырып жойып, жояйық деп жүрген, жабай деп, мыналарды өлтірейік деп жүрген, мына халық деген Шыңғыс ханның тікелей ұрпағы ғой, не істейміз дейді. Бұл 1896 жыл болатын, 19 ғасырда. Өзгертіңдер дейді, бұрмалаң мына тарихты қайта жазу керек дейді. Сонда түпнұсқа тарихтан алады да, моғол деп жазылып тұрғанның барлығына ол кезде 19 ғасырда қазіргі моңғол деген ұлттар болған. Ол кезде пайда болған. Ал Шыңғыс ханның тұсында ондай моңғол деген ұлт мүлдем болмаған. А бұл орыстар сол 19 ғасырда бізді отарлап атқан кезде содан алаттағы өзгертіңдер дейді. Сол моғол деп тұрған жердің ортасына эн деген әріпті қосады да моңғол ұйғып жібереді. Қайтадан перевод жасап орысшаға аударады да жаңағы кітапты. Бәрін моңғол, моңғол, моғол деп тұрғанның бәрін моңғол, моңғол, моңғол жасайды да көп тиражбен шығарады да дүниежүзіне дейін таратады да жібереді. Ол кезде союздың құрамында бізде бар, құлағымызға сіңіріп сөйтеді да аударып жібереді. Енді бүйтіп қарап тұрса, енді Шыңғыс ханның ұрпақтарынан Шыңғыс төре тұқымдары дейді, біз содан хан сайлап келгенбіз. Осыдан ақ ойлана беру керек. Кенесарыға дейін Шыңғыс ханның тұқымы. Сонда ақымақ емес қой біздің ата бабаларымыз. Онда біз де моңғолмыз. Моңғол емес, моғол десек жарасады. Қазақ хандық құрылған орыстар осыны не қылады да 15 ғасырда хандық құрылған, сендер содан бастап қазақтар деп аталғансыңдар. Одан бұрын сендерде мемлекет болмаған дегенді шығарған. Айналайын, қазақ деген ұлтты құрап тұрған рулар ғой.
тек рулар, қазақ деген ру жоқ қой, қазақ деген ұлт. Рулар бірігіп ұлтты құраған. Ал сол рулар кезінде мағол деген ұлтты құраған. Біздің атауымыз ол тек қана. Оның алдында татар, алаш деп аталғанбыз бір кездері. Ал Шыңғысханның негізгі ордасы мына Ертіс өзені Шығыс Қазақстан жақта болған. Сол жерде мен бір деректі айтайын, құнды деректі. Сол жерде оның ордасы болған. Шыңғыстау деп аталынатын әлі күнге дейін тау бар. Шыңғысхан сол жерде таққа отырған. Қазіргі Моңғолия жеріне қатысы жоқ оның ешқандай. Оны апарып Моңғолияға апарып жүрген орыстар оның бәрін бұрмалап. Осы Қазақстан жерінде сол жерде үлкен оның орны болған, қаласының ордасының орны болған. 1952 жылы Сталин бұйрық шығарған құпия. Шыңғысханның сол ордасын қалашық суға батыру жөнінде. Сөйтеді дағы бұлар Ертіс өзенінен бұқтырма дейтін бөгенді салат. Қапчағайдағы гесті білесің ғой, сол сияқты бұқтырма дейтін Қазақстанда үлкен Ертіс өзенінің бойына салынған гес бар. Зайсан екеуінің қосылған жерінде. Сол гест салатта жаңа қалан судың астына қалдырады. Жаңа гестің астында қалған Шыңғысханның жаңағы негізгі ордасы ол бір. Өзі көміліп жатқан Алаша хан деп жүргеніміз Шыңғысхан. Орталық Қазақстанда Ұлытау жақта Қаракеңгір өзенінің бойында Жошы ханның мазары тұр. Жошы дегеніміз сол жолшы Шыңғысханның үлкен ұлы. Сонда ұлының қасына жерлеген апарып Шыңғысханды. Айдалада емес ол, Моңғолияда да емес. Оны орыстар әдейі көрсетпеген. Бұны Қаныш Сәтбаевтардың өзіне дейін кезінде айтып кеткен Әлкей Марғұлан бәрі. Олар білген, бірақ айтудан қорыққан. Өйткені бәрін репрессияға ұшыратып ондайдың. Ал кейін зерттеуге келгенде орыстар қулық жасайды да, ол Алаша хан дегенді мен екі нәрсені айтайын. Тарихта Алаша хан деген біріншіден хан жоқ. Хан бар хандарды мысалға. Ол мынандай жерде кезде өмір сүрген деп өмір баяндары болады ғой, мынандай елді басқарған, биткен мынандай саяси қызметі бар дейтін. Алаша хан дегенде вообще тарих жоқ, ешқандай өмір баян жоқ, құр мазарының басында осындай жылдары ғана өмір сүрген деп қояды, болды. Алаш дегеніміз әрбірден кейін қазақ қой, қазақтың ханы деген мағынаны білдіреді Алаша хан деген. Ал сол қазақтың ханы кім? Ол Шыңғыс хан сол. Сол жерге көмген, ол жерде екінші мәселе. Екі адамның екі сүйегі жатыр. Астында бір мүрде бар, табыт бар. Үстінде тағы біреу бар. Оны үстіндегін орыстар әдейі жерлеткен екен. Үстін аппаратта сол жерге ана кейін соны бірталай құпия түрде жерлеген ғой, үстіндегін ана Шыңғысханның мүрдесі ашылмас үшін. Сонда кейін өтіріктен өздері соны жерлетіп ап, содан кейін арнайы экспедицияны ұйымдастырады да, в общем, бәрін көздерін байлап, алдап, жабулы қазанды жабулы күйінде сақтап, осы сөзге нүкте қою үшін экспедицияны ұйымдастырады да, ол жерді ашып қарағансып жаңағы кәдімгі зерттеп көргенсіп ашады. Ашқанда ана үстінде өтірік жерленген адамның мүрдесін ашады, соны тексеріп ДНК-сын алады, ол басқа болып шығады. Ал сол кезде соның бәріне куә Қаныш Сәтбаевтар. Олар астында тағы да бір табыттың болғанын білген. Астында адам жатыр. Негізі оның Шыңғысхан өзінің ұлы жошының қасына жерленген ғой, айдалада емес негізінде. Осының бәрі мемлекет өз қызығушылық танытып мүдделі түрде осының барлығына зерттеу жүргізетін болса шығатын еді ғой. Амал жоқ, осының бәрін бұрмалап ұстап отыр. Ал Шыңғысхан анық біздің ата бабамыз, ол біздің үлкен кәдімгі Шыңғыстың тұқымдарынан тараймыз кәдімгі біз дейді.